Ал бастық бисмилля деп. Ассалаумағалейкум баршаңызға. Менің есімім Алихан болады. Мен Қызылорда қаласынан болам. Қызылорда қаласы Жалағаш ауданы Бұқарбай Батыр ауылынан болам. Қазақтың қара баласымын. Қарапайым, қара домалақ баласымын. Өзімді таныстырып жатырмын да. Одан кейін мен қазір не айтайын деп жатырмын. Рахмет. Дауысым баса саласыздар ма? Эхо отыр. Болмаса жаңа кабинеттерге кіріп кетсеңіздер. Болмаса бәріңіз мына жерге келіп тұрыңыздар, мен көріп отыр деп есептей беремін сіздерді. Я жерлес болдық. Осы жерде бизнес бастамаған кісілер бар ма? Бизнес болғанда жалпы Merlin Hills компаниясын бастамаған, көрмеген, таныспаған кісілер болса плюс қойып өтсек. Онлайн негізі жақсы ғой, дұрыс па? Саламатсыз ба? Қош келдіңіз. Merlin Hills компаниясын бастамаған кісілер плюс қойсақ, яғни тіркелмеген кісілер болса, компаниямен таныспаған кісілер болса, улы боксинг дейді. Менің оқырмандарым да кіріп отырайдың арасында. Жанар Досова бір кісі. Тағы да бар ма? Түсінікті, мен айта берейін. Бұл енді жалпы өзім жайлы айтып кетейін. Мен өзім жаңа айттым, Қызылорда қаласынан болам, бойдақпын, үйленбегенмін, сотталмағам деп қойын. Бойдақ қыздар болса, хабарласыңыздар. Әзіл әрине. Не мынау дейді. Мына жерде жазылып тұр, көріп қарап отырсаңыз, маркетинг план компания Merlin Hills. Қазір мен отандық компания туралы ақпарат беретін боламын. Оның маркетинг туралы, оның преимуществолары, артықшылықтары туралы айтатын боламын. Қаттырақ дейсіз ба? Маған ар жақ мешать етіп отырмыз. Алаңдатып отыр да, өзім досым өзіме кешесілі. Ал бастайық. Бұл қазақстандық компания. Жалпы араларыңызда сетевой компания мен сетевой маркетингпен айналысып көрген адамдар бар ма? Ассалаумағалейкум, қош келдіңіздер. Кешігіп келіп жатқан кісілер төрлетіңіздер. Сетевой компания мен сетевой бизнеспен айналысып көрген кісілер плюс қойсақ. Или вообще естімеген, жасамаған сетевой деген нәрсені білмейтін кісілер тоже болса бар дейді. Айдос мырза, өтірік айтпаңыз, мен сізді танып отырмын деп. Нұрлан дейді, но қандай саусақ мынау? Көріп тұрмын. Енді мен айтқан болар едім, кез келген компанияға барған кезде, онымен танысқан кезде, оның үш нәрсесіне, үш критериясына мән беру керек. Үш критериясына. Оның біріншісі, оның основателі кім? Яғни, оны ашып отқан адам кім? Қандай адам? Оның өткені қандай? Неден бастаған? Болашағы қандай? Сенуге бола ма? Оның артына еруге бола ма? Деген сияқты критерияларға сұрақ галочка қойыңыз керек. Яғни сол жайлы білуіңіз керек. Бірінші. Одан кейін
ол компанияның өнімі қандай, продукциясы, адамға пайдасы бар ма, қандай пайдасы бар, қандай зияны бар деген сияқты нәрселер. Одан кейінгі үшінші критерия ол компанияның маркетинг планы қандай, подводный камень деген нәрселері бар ма, жалпы жасырын бір нәрселері бар ма деген сияқты. Одан кейін документациясы ол само собой белгілі нәрсе. Осы үш нәрсені, үш критерияға сіз өзіңізге плюс көретін болсаңыз, галочка қоятын болсаңыз, өзіңізге жауап алатын болсаңыз, онда ол компанияны бастауға, ойланбай бастауға болады. Мен сізге 100% кепілдік беремін. Жаңа енді мен айтып жатырмын, бірінші основатель туралы деп жатырмын да. Бірінші критерия. Соған жауап іздеп көрейік. Именно дәл осы компаниядан. Яғни Merlin Hills компаниясының основателі кім, құрылтайшысы кім? Құрылтайшысы Қазақстанның 100 жаңа есімі деген почетный тізімге кірген, енген жас кәсіпкер Арман Тосқанбаев есімді азамат, бизнесмен. Ол кісі қарағандылық жігіт, 16 жасынан бастап бизнес бастаған, традиционный бизнес бастаған. Өзі традиционный негізі бизнес екіге бөлінеді, оны өздеріңіз білетін шығарсыздар. Ол да негізі бөлек тақырып, оны кейде бір айтып берермін. Уақыттарыңызды алмай қойын. Сол традиционный бизнесмен өзінің аяққа нық тұрған 4 бизнесі бар. Оған ақша алып келіп отырған. Ол кісі 16 жасынан бастап, мектептің кезінен бастап компьютер жөндеумен айналысқан, өзі айтишник, IT саласына қызыққан жақсы. Одан кейін жақында ғана 26 сәуірде ол кісі Forbes журналына шықты. Қырғызстанға инвестиция жасап жатыр деген мақала бойынша. Сол жақта да осы компания туралы айтылған. Арман Тосқанбаев туралы кез келген өздеріңіз, мен енді барынша бүйтіп созып айтпай қойын, уақыттарыңызды алып іздеп қарасаңыздар да болады кім екенін. Яғни мен айтпағым, ол кісінің артынан еруге, сенуге 100% болады. Кез келген Google'дан іздеңіз, YouTube'дан іздеңіз, Instagram'дан іздеңіз, қай әлеуметтік желі сіздерге ыңғайлы, поисковый сол жерден іздеп қарасаңыздар болады. Яғни мен өзіме галочка қойдым. Мен не үшін бастадым бұл бизнесті? Яғни сол 3 критериясына қарадым. Содан кейін мен осы бизнесті бастадым. Қазір жасап жатырмын. Одан кейін қандай бизнестары бар оның? Оның Отан деген 4 бизнесі бар дедім ғой, аяққа тұрған, жасап жатқан қазір деп. Оның бірінші бизнесі жаңағы Отан деген компаниясы. Сағат жасайтын. Дауысым естіліп жатыр ма? Дауысым жақсы естіліп жатыр ма? Отан деген жаңағы сағат жасайтын компаниясы. Ол жақта Қазақстанда жасалады. Японский механизммен, сапфировый кристалл, японский механизм Қазақстанның елтаңбасымен жасалады сағаттар. Компания оны тек интернетпен сатып жатыр. Яғни ол Facebook, Instagram, ВКонтакте деген сияқты желілерге өзі таргеттік жарнама жасап, тек интернетпен жасап сатып жатқан компаниясы. Солай өзіне жылына $1 миллион товар оборот әкеліп отқан компаниясы. Одан кейінгі компаниясы Zertis деп аталады. Ол компания не істейді? Өздеріңіз білесіздер, салат, ірі қалаларда, кафе ресторандарда салат жасайтын шөптің түрлері болады. Рукола, базилик деген сияқты, салатница дегендей. Негізі ол нәрселерді біздің елімізге 83%, қателеспесем,
Израильдан келеді екен. Сол Израильға конкурент болып жатқан жағдайы бар деп айтсам болады қазіргі уақытта. Ол Xertes деген компаниясы. Одан кейінгі компаниясы естіледі ма? Одан кейінгі компаниясы Новый зеленый технология деп аталады. Ол жаңа су бірігу әдісімен өсімдіктерді өсіреді, шөп өсіреді. Малға жем шөп өсіреді. Аэропоника, гидропоника деген әдістер арқылы. Ол да жаңағы аяққа тұрған нық компаниясы. Одан кейін сервер деген компаниясы бар. Келесі, қазіргі мен сіздерге толығырақ айтатын компания бұл Merlin Hills компаниясы болады. Merlin Hills Group компаниясы. Енді Merlin Hills, неге аты Merlin Hills деген сұрақ болады адамда. Себебі бұл біріншіден әлемдік компания, международный компания. Екіншіден Merlin Hills дегенді ағылшын тілінен аударғанда бұл морское здоровье деген мағынаны білдіреді. Түсінікті болып отыр ғой, Арман Тосқанбаев 2019 жылы 10 мартта Япония еліне барып 1887 жылдан бері жұмыс жасап келе жатқан Ito Pharmaceutical деген заводпен келісімшартқа отырады. Бұйырса Құдай қаласа сақтайын. Келісімшартқа отырады, жолығып, кездесіп. Енді осы жерден ақ негізі Арман Тосқанбаевтың қаншалықты серьезндылығын білуге болады деп ойлаймын. Неге десек, дәл қазіргі уақытта, дәл қазір мен баратын болсам, сол Японияға жаңағы заводпен 130 жыл жұмыс жасап жатқан заводпен, заводтың мұрагерімен кездесетін болсам, мені қабылдай ма, қалай ойлайсыздар? Қабылдамайды. Яғни оған барған кезде не қылады? Ол маған келе жатқан қандай адам? Мен оған өзімнің продукциям сеніп тапсыра аламын ба? Арты қалай, болашағы қандай оған? Қалай сенуге болады? Деген сияқты барлығын анализ жасап, содан кейін барып екеуі келісімшартқа отырады, договорға. Ол түгіл жаңағы біздің Нұрекеңнің, Назарбаев атамыздың алдына бару үшін де біздің 7 атамызға дейін тексереді. Мен бұл жерде айтпағым, Арман Тосқанбаевтың қаншалықты серьезный адам екенін, маңызды, жалпы сенуге болатын адам екенін айтқым келіп отыр. Әрі қарай бірінші критерияға біз галочка қойдық деп ойлаймын. Жалпы основатель туралы бағана басында айтып кеткен. Енді продукция. Қандай продукция бар, қандай пайдасы бар, қандай сертификаты бар ма деген сияқты. Бұл жерде теңіз өнімдерінен жасалған продукция бізде. Қазақстанның өзіміздің продукциялары да бар. Бізде саумал бар, жылқының, биенің сүті. Неміс технологиясы бойынша Қарағандыда өндіріп жатыр оны. Одан кейін продукциялары өте керемет, GMP сертификаты бар. 100% так, не дейді? 100% табиғи, қарап көрсеңіздер болады. Продукция жөнінде толығырақ маған жекеме шығып сұрасаңыздар болады, кейін айтып беремін. Одан кейін продукциялардың түрі өте көп. Қазіргі уақытта біздің хит продажа деп айтсам болады. Сатылып жатқан компанияның продукциялары ол Застера и Каратен деген өнімдер. Застера, Каратен, Витамарин айыбы, одан кейін саумал, яғни сироптар. Адамға барлығында пайдасы өте көп. Пайдасы өте зор. Денсаулығына пайдасы өте зор. Енді айтады ғой, ауырып ем іздегенше ауырмаудың жолын ізде дейді. Ауырып ем іздегенше ауырмаудың жолын ізде дейді. Біз енді қазақ, қандай адамыз, қазақ десең өзің етеді. Былай
бір жеріңіз түсіп қалайын деп жатқан кезде барамыз, жаңағыдай больницаға, болмаса басқа жерлерге көрінуге деген сияқты, емделуге, қаралуға да. Негізі бұл нәрсені, БАДы деген нәрсені ауырмайтын адамдар ішеді, чтобы ауырмас үшін ішеді. Қош келдіңіз, Арыстан Душанбаев мырза. Саламатсыздар ма, қош келдіңіздер. Одан кейін продукцияға галочка қойдық деп ойлаймын. Жаңағы отан сағаты деп жатырмын. Сол сағатты біздің әріптестердің сұрауымен оны да мына маркетингке енгізіп қойған. Біздің компанияда сағаттар да бар. Сағаттармен де жұмыс жасауларыңызға болады. Ол қалай? Бізде именной жаңағы өздерінің аттары бар сағаттың. Мысалға, жалпы не дейді, ол бренд. Ажар, Айсұлу деген сияқты өзінің женский сағаттар болсын, мужской сағаттар болсын, тағы да Қырғызстан, Өзбекстан елдеріне арнап, солай сағаттар, саламатсыз ба, шығарылып жатыр. Өзіміздің елтаңбамызбен де. Алланың 99 есімі деген де сағаттар бар. Сағаттар сапа жағынан өте мықты. Сағаттар, жаңағы жоғарыда айтып кеттім, құрылымы японский механизм, вода не писаемыз 5 атом, яғни метрлік тергентте жұмыс жасайды деген сөз. Стеклосы сапфировый кристалл. Енді ол бірақ кейбір адамдар былай да, сағатты жаңағы суға салсаң жұмыс жасай береді дейтін болсаң, анда судың астына кіріп жүзіп жүре береді да сомен. Негізі ол сағаттар ол үшін арналмаған, просто пылевлагозащита дейді ғой, жаңбырдың кезінде деген сияқты. Сондай нәрсеге арналған нәрсе ғой негізі. Одан кейін продукцияға плюс қойдық ба? Продукция туралы түсіндіре алдым ба? Енді продукцияға галочка қойған болсақ, онда үшінші себеп, үшінші критерия менің осы жерде болуым деп айтқан болар едім. Жаңа айтып кеттім басында, үшінші маркетинг планына қарау керек компанияның. Маркетинг планы қандай? Мен негізі бұрында 2000 жалпы сетевой маркетинг деген саламен 2012 жылы қателеспесем. Сол кезде естігенмін, танысқанмын, сол кезде түсінгенмін, жақсы түсінгенмін. Мынау сетевой маркетингпен мынау традиционный жұмыстың, яғни жалдамалы жұмыстың айырмашылығын түсінгенмін. Сол себепті былайша айтқанда қазір кез келген компанияның маркетингін маған ұсынатын болса, оның қандай екенін бір көріп, бір естіп, ажыратып бере аламын. Енді маркетинг бинар плюс классика. Классика деген, енді түсінетіндеріңіз бар, жалпылама айтып кетейін. Классика деген, мысалға, сіз өзіңізден кейін 4 адам тіркейсіз. Ол 4 адам өзінен кейін 4 адам тіркейді. Олар өзінен кейін тағы 4 адам тіркейді. Ал сіз 3 адам тіркеп жұмыс жасайтын болсаңыз, сізге табыс таппайды, болмаса кейбір бонустары сізге түспейді. Осындай. Ал бинар деген би деген сөз екілік жолмен даму деген сөз. Яғни сіз өзіңіз тіркелдіңіз, өзіңіздің негізі бұл өмірде әркімнің өзінің 2 адам болады. Бауырым, сен қайдасың, мен сондамын деген. Яғни сол 2 адаммен жұмыс жасалатын системаны бинарный система дейді, маркетингте айтады. Ал бұл жерде сол екеуінің қосындысы бинар плюс классика. Ол қалай? Яғни сіз өзіңіздің жеке сілтемеңіз арқылы өзіңіздің шамаңыз жеткенше адамдарды тіркеуіңізге болады. Бірақ сізде 2 ветка, оң жақ және сол жақ. Сіз жаңағы өзіңізге тіркейсіз,
өзіңізден кейін 2 адам бар ғой, уже 3-ші адам қайға тіркейсіз. Жаңағы сіздің оң жағыңызда тұрған бір адамның, болмаса сол жағыңызда тұрған бір адамның бір веткасына қоясыз. Яғни командаға жібересіз. Перелив деп айтылады ол нәрсе. Яғни ол келесі сіздің партнеріңізға, командаңызға ол мотивация болады. Оның бір веткасы баллы накопительный. Бұл жерде накопительный болады. Ары қарай жұмыс жасау үшін мотивация болады да ол. Маркетинг жалпы бинар плюс классика. Одан кейін ол жерде не бар? Бұл жерде 7 түрлі табыс бар. Оның бірінші табыс көзі ол дауысым естіліп жатыр ғой, Бірінші табыс көзі бұл реферальный бонус деп аталады. Реферальный бонус дегеніңіз за реклама берілетін ақша. Сіз мысалға компанияға тіркелдіңіз, өзіңіздің өніміңізді іштіңіз, денсаулыққа әсерін, нәтижесін көрдіңіз. Сіз айт десе де, айтпа десе де, өзіңіз көршіңізге, болмаса туысқаныңызға айтасыз. Пәленше, менің мына жерім ауыратын еді, көзім дұрыс көрмейтін еді, болмаса бүйрегім ауыратын еді, мына жерден мына нәрсені алып ішіп едім, жазылды деп. Сосын ол кісі сұрайды, қойшы дейді. Қандай айтсайын маған дейді да. Сіз ол кісіге продукция туралы, компания туралы түсіндіріп бересіз, мен де жазылайын да, мен де ішейін да деп. Солай ол кісі продукция алатын болса, сізге бинар жаңағы айтқан реферальный бонус түседі. Ол бізде 10%-ді құрайды. Бір адам мысалға тіркелді, продукция алып өзіне өмірінде бір рет, сол кезде сізге реферальный бонус түседі. Одан кейін екінші бонус түрі, бонус деп атқан ақша. Кейбір кісілер бар, түсінбей қалатын, бонус деген не ол дейді. Одан кейінгі бонус түрі, бұл бинарный бонус деп аталады. Ол қалай? Мен мына жерде айтып кетейін, тағы жаңа реферальный бонустар. Мысалы бір кісі келіп $200 продукция алды делік өзінің денсаулығына. Сізге оның 10% $20 реферальный бонус. Одан кейін екінші веткаңызға келді, тағы бір кісіге ұнады продукция, маркетинг ұнап болмаса, ол да өзіне келіп $600 продукция алса, онда сізге $60 жаңағы реферальный бонус. Одан кейін екінші бонустың түрі бинарный бонус дедім. Бинарный бонус бізде 5%-дан 9%-ға дейін төленеді. Ол қалай? Сіздің оң жақ және сол жақ веткіңіз бар, структураңыз. Линия дейді, енді әркім әр қалай айтады, өзінің ыңғайына қарай. Сол малый жағыңыздан, сіздің аз жағыңыздан есептеледі. Бірінші 5%, одан кейін статустарға байланысты ары қарай көбейеді. 5%, яғни сіздің бір жағыңызда 4000 балл, екінші жағыңызда 4500 балл. Сол кезде сізге 5%-ы 4000 малы жақтан есептеледі ғой. 4000-нің 5%-ы, яғни $200 ақша табыс табасыз. 6%-ы $240 табасыз малы веткіңіздің. 7%-ы $280 табыс табатын боласыз. Бинарный бонус түсінікті деп ойлаймын, Одан кейінгі бонус түрі, бұл жерде структурный бонус деп аталады. Енді әр компанияда, әр жақта әр түрлі айтады бұны. Біреуі структурный бонус дейді, біреуі чека дейді, бір жақта матчинг бонус дейді. Енді әр түрлі, әр компанияларда әр түрлі айтылады. Ол қалай? Бізде бұл жерде структурный бонус 10%-дан 20%-ға дейін төленеді. Ол сіздің алған суммаңызға, продукцияңызға байланысты. Яғни, сіз егер $100 бизнесті бастайтын болсаңыз, сізге онда 10% чека төленетін болады. Егер сіз $200 бастайтын болсаңыз бизнесті, онда сізге... Так, мен бір кісіні шақырып жіберейін. Онда сізге 15% чека структурный бонус төленетін болады. Егер сіз $600
өзіңізге комплекс алып, өміріңізде бір-ақ рет бизнесті бастайтын болсаңыз, онда сізге жаңағы айтылған 20% структурный бонус алынады, төленеді, яғни. Енді ол жалпылама түсінік беріп кетейін. Структурный бонус не, қалай екен? Ол сіздің тікелей шақырған адамдарыңыздан беріледі. Яғни сізге тікелей тіркелген адам қанша табыс тауып жатыр, соның табысынан 10%, 15%, 20% төленетін болады. Яғни, мысалға, сіз шақырған бір кісі, жеке сіз шақырған, айына $3000 табыс тауып жатыр. Осы компанияға келді, продукцияны түсінді, маркетинг план түсінді, ары қарай қызығып жұмыс жасап жатыр. Сіздің екінші бетіңіз болмаса да, солай айтайын. Екінші жағыңызда ешкім жоқ деп ойлаңыз, мысалға. Ол кісі жасап жатыр, айына $3000 доходқа шықты. Сіз сол кезде сол кісінің табысынан, кез келген табысынан 10% аласыз, егерде сіз $100 бизнес бастаған болсаңыз. 15% аласыз, егерде сіз $200 бизнес бастаған болсаңыз. 20% аласыз, егерде сіз $600 бизнес бастаған болсаңыз. Не үшін аласыз? Себебі компания төлейді. Сіз компанияға осындай мықты адамды, мықты лидерді әкеліп берген үшін сізге компания алғыс білдіріп, сол нәрсені төлеп отыратын болады. Бұл тек қана бір табыс көзінен. Ол бір адамды айтып жатырмын да. Ал егер сізде, енді Құдайға шүкір біз қазақпыз, қазақ болғаннан кейін барлығына жақсылық тілейміз, бауырымыз аман болғанын қалаймыз, барлығының дені сау болғанын қалаймыз. Осы жерге мысалға қаншама ағайындарымызға айтып, сіз енді көп емес, бір 10 адамға айтыңыз, 10 личкіңізден мысалға қараңыз да. Қаншама доход, 10-ның мақұл 5-еуі жаңағыдай бір $4000 доходқа шығып отырсын айына. Есептеп қараңыз да. $4000-дан мысалға сіз 20%-ын аласыз. 5 адамның сіз 20%-ын алып отырсыз. Вот бір доходтың өзінен қандай ақша табуға болады, қандай табыстар табуға болады. Ассаламағалейкум, қош келдіңіз. Одан кейінгі табыс түрі бұл жерде депозит деп аталады. Депозит дегеніміз, жалпы депозит деген нәрсе, так, түсіндім, өте жақсы айтып жатсыз дейді. Рахмет, қуаныштымын. Депозит деген өзіңдеріңіз білесіздер, жинақтау, иә? Жинақтау. Кәдімгі бізге банкке ақшамызды жинақтаған сияқты, тура сондай депозит бар, бірақ бір артықшылығы, сіз оны шешіп ала алмайсыз. Белгілі бір суммаға жеткен кезде сіз өзіңізге продукция ала аласыз. Сіздің кез келген табысыңыздан 10% сол депозитке жиналып отырады. Белгілі бір суммаға жеткен кезде сіз өзіңізге жаңағы айтқан комплекс алуыңыз мүмкін, отбасыңызға, болмаса сағат ұнап, сағат алуыңыз мүмкін, біреуге сыйлыққа жасауыңыз мүмкін деген сияқты. Дәл сол сияқты, дәл сіздегі 10% ұстап отырған сияқты, сіздің командаңызда да әр қайсысынан солай 10% ұсталып жиналып отыратын болады. Егер де сол кісілерге де жаңағы өздеріне сағат алып, болмаса продукция алған кезде, кезінде сізге түскен реферальный бонус, бинарный бонус, структурный бонус деген бонустары сізге айналып келіп, қайтадан өзіңізге түсетін болады. Бұл табыс көзі тоже өте керемет. Негізі әр бонус түрі өзіндік орны бар, ерекшеліктері бар, керемет. Мен қуаныштымын осы компанияда қазір жұмыс жасап жатқаныма. Так, кім отыр, бір қарап жіберейік. Келесі табыс көзі бұл жерде келесі табыс көзі бұл жерде быстрый старт деп аталады. Быстрый старт. Мен естіліп тұрмын ғой, жақсы, нормально ма? Жақсы естіліп тұрма. Что-то адамдар азайып қапты, мен анамай жатырмын ба деп. Быстрый старт.
Енді бұл қалай? Сіз тіркелдіңіз, компания ұнады, продукция ұнады, өзіңіз $200 тіркелдіңіз, 14 күннің ішінде өзіңіз сияқты 10 адамды $200 тіркейтін болсаңыз, сізге бағана айтқан реферальный бонус, бинарный бонус, структурный бонустан басқа, структурный бонус деп қашелесіп, кешіріңіз. Бинарный бонус, реферальный бонус, солардан басқа бөлек компания сізге тағы да $100 төлейтін болады. За быстрый старт. Сол нәрсені сіз 14 күннің ішінде жасағаныңыз үшін. Одан кейін, егерде сіз $400 бизнесті бастап, өзіңіз сияқты адамдарды 14 күннің ішінде 10 адам шақыратын болсаңыз, сізге жаңағы айтқан нәрселерден бөлек $200 төленетін болады. Одан кейін, өзіңіз $600 тіркеліп, өзіңіз сияқты 10 адамды $600 тіркейтін болсаңыз, сізге $300 табыс төленеді за быстрый старт. Түсінікті бар ғой? Дауысым қалай? Дауысым қалай шығып отыр, нормально ма? Одан кейін келесі статус түрі, статус деп кешіріңіздер, келесі табыс көзі. Келесі табыс көзі бұл жерде пассивный доход. Біреулер пассивный доход дейді, біреулер айлық дейді, біреулер пенсия дейді, әркім кімге қалай ыңғайлы солай аталады. Пассивный доход бұл жерде былай. Өзіңіз тіркелдіңіз, командаңызбен 1000 балл жасайтын болсаңыз, және де өзіңіздің 4 шақырған адамыңыз болатын болса, сізге $50 2 ай айлық төленетін болады. Бұл жерде мен басқа неден компаниялардан артықшылығын айтып кетейін, ұмытып кеттім жаңа. Бұл жерде активация жоқ, балл күймейді, накопительный, срок жоқ, жаңағы нәрселерді орындауға. Одан кейін подтверждение статуса деген нәрсе жоқ. Ай сайын, жаңағы ай сайын болмаса пирамида ма дейді. Ай сайын, жыл сайын каталог жабу деген нәрсе жоқ. Содан кейін этап, цикл деген нәрсе жоқ. Яғни командаңызбен накопительный бір не қылдыңыз, жаңағы 1000 жасадыңыз, 1000 балды, оның үстіне командамен әрі қарай 3000 балл жасаған кезде, және 8 личный приложениеңіз болған кезде, компания сізге бронзовый менеджер деген статус береді, және де $100 2 ай зарплата төлейтін болады. Сұрақтарыңызды жазып қойып отырсаңыздар, мен қазір сұраққа уақыт қалдырамын. Сол кезде қоясыздар сұрақтарыңызды. Бұл да жақсы сұрақ негізі, пирамида ма деген. Қазір мен жауап берем. Жауабы бар оның нәрсенің. Одан кейінгі статустар мен тез айтып жіберейін. Серебряный менеджер статусы, сіз командамен 8000 объем жасауыңыз керек, 8000 балл жасау керек. Және де 3 өзіңіздің менеджеріңіз болу керек, 3 менеджер. Сол кезде сізге $150 3 ай төлейтін болады. Одан кейін накопительный командамен жаңағы нәрселері жоқ, рахат, өзіңіз жасаватсыз, күймейді, еңбегіңіз бағаланады. Ең бастысы, жасаватсыз, сізге золотой менеджер статусы беріледі. Егерде сіз командамен 20 000 балл жасайтын болсаңыз, және де командаңызда 2 серебряный менеджер болатын болса, ол кезде сізге $200 6 ай бойы айлық төлейтін болады компания. Түсінікті болар ғой? Келесі накопительный командамен 20 000 үстіне қосасыз, 60 000 балл жасаған кезде, және де сізде жаңағы 2 сереброңыз, бұлай айтады ғой, помогая себе, помогая другим, ты помогаешь себе дейді. Өзгелерді өсіру арқылы сен өзің өсесің дейді. Бұл жерде солай өзіңіздің шақырған адамдарыңызды сіз жетістікке жеткізуіңіз керек, сол кезде сіз өсесіз. Пирамида деген нәрседе ондай жоқ. Яғни жаңағы 2
2 золотой менеджеріңіз болу керек. Сол кезде сізге компания платиновый менеджер деген статус береді. Және де $500 сізге 12 ай бойы зарплата төлейтін болады. Так, адамдар қайда кетіп барады? Келесі статус түрі. Так, мына кісі шығып кетпеңізші. Агибаев деген кісі. Мен қазір жауап беремін сұрағыңызға. Шығып кетті ме не? Келесі директор статусы. Командамен 150 мың балл объем жасайтын болсаңыз, жаңағы 2 золотыңыз сіздің 2 платиновый менеджерға көтеретін болсаңыз, яғни платиновый менеджеріңіз болса, сол кезде компания сізге $750 18 ай бойы зарплата төлейтін болады. Накопительный барлығы, ештеңе күймейді, еңбегіңіз бағаланады бастысы. Одан кейін директор статусы. Одан кейін золотой директор статусы. Командамен жаңағы 2 платиновый менеджеріңізді алдыңызда, оларды 2 золотой директор қылдыңыз. Кешіріңіз, платина қылдыңыз 2 золотыңызды. Сол кезде сізге золотой директор деген статус беріледі. Команда бойынша накопительный 380 мың балл жасау керек. Сол кезде 30 ай бойы $1000 компания сізге табыс төлейтін болады. Жаңағы айтылған пенсияны алатын боласыз. Одан кейінгі статустар сапфировый директор. Командамен накопительный 760 мың балл және 2 золотой болу керек. Золотой директор болу керек. Сол кезде 36 ай бойы компания сізге $2000 табыс төлейтін болады. Ақша төлейді. Бір доходынан, мен бір доходты айтып отырмын қазір. Бағана алдыңғы доходтарын айтып кеттім. Одан кейін накопительный командаңызбен 760 мың балл жасаған кезде компания сізге сапфир статусын береді. Командаңызда 2 золотой директор болса. 36 ай айттым. Одан кейін накопительный командамен 1,5 миллион балл жасаған кезде және 2 сапфировый директорыңыз болса, компания сізге бриллиант статусын береді. Және де $3000 48 ай бойы төлеп отыратын болады. Одан кейін накопительный барлығымыздың целіміз, бара жатқан жолымыз, мынау вице-президент деген статус түрі. Командамен қанша уақытта жетесіз, өзіңізге байланысты, өзіңіздің арман мақсаттарыңызға байланысты. 3 миллион балл жасаған кезде және командаңызда 1 бриллиантовый директор болған кезде компания сізге әлемдік товарообороттан 2% төлеп отыратын болады. Пожизненно. Мұраға қалдырып кетуге болады ол нәрсені. Так, түсінікті отыр ғой, ә? Одан кейінгі доход түрі, бонус түрі, бұл статусный подарки дейді. Бұл жерде жаңағы золотой директор, золотой менеджер статусына шыққан кезден бастап, сізге бонусный премия беріп бастайды компания. Сіз золотой менеджерге келген кезде сізге путевка беріледі. Сіз платиновый менеджерге келген кезде iPhone соңғы үлгідегі подаркаға беріледі. Сіз директор статусына келген кезде 1 емес 2 путевка беріледі. Басқа компаниялардағыдай бұл жерде путевкаңыз күйіп кететін емес, күйіп кетпейді. Накопительный өзіңіз баруыңызға болмаса, өзіңізбен қоса өзіңіз баруға болмаса басқа біреуді жіберуге болады өзіңіздің орныңызға. Вообще ешкім бара алмаса, барлығын жинақтап, келесі мынау директор статусына келген кезде 2 путевка береді, сонымен қосып 3 адам болып баруға болады жаңағы путевкаға. Одан кейін золотой директор статусына келген кезде автомобиль подаркаға сізге ақша береді, сол ақшаға өзіңіз сатып аласыз. Одан кейін сапфировый директор статусына келген кезде квартира, бриллиантовый директор статусына келген кезде коттедж, вице-президент статусына келген кезде әлемдік товарообороттан 2% төленіп отыратын болады. Түсінікті болды ғой, ә? Қазір мен су алып жүрейін.
енді компанияның жаңағы айтылған условияларын орындамаған жағдайда ол серебряный менеджерден бастап сіз 8000 балл жасадыңыз, бірақ сізде 3 менеджеріңіз жоқ, да? Ол кезде компания сізге $150 3 ай төлеу керек қой. Сол 3 ай төлейтін $150 50%-ын төлейді. Қалған 50%-ын жаңағы мысалға 2 менеджеріңіз бар, үшіншісі жоқ. 50%-ын алып атасыз. Үшінші менеджеріңіз шыққан кезде тағы да жаңағы $50%-ын әрі қарай ала беретін боласыз. Күймейді, компания өзіне алып қоймайды. Еңбек бағаланады. Одан кейін золотой менеджер статусына келген кезде сізде 20 000 балл командамен накопительный болу керек, және 2 сереброңыз болу керек. Сізде бірақ серебро бар. Мысалға, сіз жаңағы беріліп отқан жаңағы $200-ның 50%-ын аласыз. Мысалға, бірақ жаңағы не бар ғой, серебро. Екінші сереброңыз болған кезде, пайда болған кезде, жаңа қалған 50%-ды аласыз. Одан кейін директор статусына келген кезде командамен болу керек, және 2 платинаңыз болу керек. 2 емес 1 платинаңыз болатын болса, тоже жаңағыдай $750-ның сіз жартысын аласыз. Жартысы тұрады заморозкада. Екінші жаңағы платинаңыз шыққан кезде қалған 50%-ын алатын боласыз. Түсінікті болды ма? Болмады ма? Енді компанияның преимуществосы мен тағы да қайталап айта бергім келеді. Неге десеңіз, айтуға болатын, айтуға тұратын компания, күнделікті қайталап бұлай попугай сияқты айта беретін компания, айтуға жалықпайтын, ерінбейтін компания. Бұл жерде жаңағы айтқан риск вообще 0, риск жоқ. Неге риск жоқ? Себебі бұл жерде сіз өзіңізге өміріңізде бір-ақ рет өнім сатып аласыз. Онда да қандай өнім? Денсаулықты жақсартатын өнім сатып аласыз. Ол продукцияны мысалға неден де аптекадан да сатып алып жатыр адамдар. Мысалға 100 000-дап, 150 000-дап дәрі алып жатқан кісілер бар. Бірақ енді алсын ғой, шипасын берсін. Бірақ та ол жақта ол аптека маркетинг план бермейді. Мынандай компания ақша табатын не бермейді. Мүмкіндік бермейді, яғни. Неге сол жақта алатын нәрсені мына жақта мысалға алмасқа деген сияқты да, әңгіме. Дәрі алып жатырмыз ана жақтан. Мысалға салыстырғанда ғой енді. Одан кейін нет ежемесячных активаций дейді. Нет ежемесячных активаций. Мен өзіме таныс компания, Faberlic деген компанияны білемін. Сол жақта ай сайын 50 балл, енді жамандап жатқаным емес. Енді әркімнің айтады ғой. Қалай дейді? Әр елдің салты басқа, иттері қарағасқа деген сияқты. Әр компанияның өзінің қойып қойған маркетингі бар, жұмыс жасау тәртібі бар деген сияқты. Оларда солай. Значит, сол арқылы адамдар тауып жатыр. Ол жақта да тауып жатыр. Мен жаман компания бар деп айтпаймын, жақсы. Бірақ жаңағыдай нәрселерді адамды қинайды. Сіз товарооборот жасатуыңыз керек ай сайын. Одан кейін өзіңіз личный объем жасап отыруыңыз керек 50 баллды. Оны жасамасаңыз сіз түсіп қаласыз статустан. Одан кейін подтверждение деген нәрсе бар. Бір статусқа шыққаннан кейін өзіңіз сол статусты 8 рет қорғап отыруыңыз керек. Егер қорғамасаңыз одан түсіп қаласыз, балыңыз күйіп кетеді. Вот сондай нәрселер бар. Ал бұл жерде ондайдың ештеңе жоқ, ондай нәрселер жоқ. Яғни подводный камень деген нәрселер жоқ. Енді сұрақ жауапқа 9 минут уақыт бар екен. Сұрақтарыңыз болса қойыңыздар. Осы уақытқа дейін сетевой маркетинг деген салада жүргелі еститін сұрақтар, естіп жүрген көп қойылатын сұрақтар, айналдырған бір 4-5 сұрақ қана бар. Жаңа бір кісі айтты, пирамида ма деді. Осы жерде көрген болсаңыздар,
енді көп қойылатын сұрақтар сол бір пирамида ма дейді, адам тарту дейді, адам шақыру дейді, одан кейін адам жоқ дейді, кімге айтам адам жоқ дейді мысалға, одан кейін ақша жоқ дейді. Вот 4 сұрақ 5 сұрақ айналдырған. Осындай сұрақтар бар ма сіздерде? Бизнесті, мынау маркетинг планды Merlin Hills компаниясын бастамаған кісілер, сіздерге сұрақ. Осындай сұрақтар бар ма? Менің оқырмандарым арасында отырған болса. Өзім жауап бере берейін. Жаңа айтады, пирамида ма деді. Мен сол кезде сұраймын, сен қандай пирамиданы айтып жатсың? Анау Египетте тұрған ба бұлай? Сол ма пирамида деген, соны айтып жатсың ба деп. Мен өзіне қарсы сұрамын. Жоқ, анау ше, адам тартатын, шақыратын, ақша салатын дейді. Сен финансовый пирамида айтып жатсың ғой, дедім. Иә дейді. Иә дейді. Енді қара деймін. Бұл ешқандай финансовый пирамида емес. Бұл жерде реальный сетевой маркетинг. Адамдар көбісі түсінбейді, сетевой маркетинг пен жаңағы финансовый пирамиданың айырмашылығын түсінбейді. Финансовый пирамида біріншіден қандай болады? Біріншіден заңсыз болады. Екіншіден ол жерде ақша деген болады, не болмайды? Продукция, өнім деген болмайды. Одан кейін қысқа уақыт болады. Әрі кетсе 1 жыл, 1,5 жыл жұмыс жасайды олар. Мысалға, не деген? Гарант 24 деген шықты мысалға, да? Быстрый займ дейм, бір нәрсе дегендер шықты. Мысалға, қарап айтқанда да. Сондай болады. Одан кейін выбивание деген болады. Выбивание деген. Ол қалай? Сіз мысалы сізге айтады, 2 адам шақыр, пәленбай мысалға осынша теңге сал, 2 адам шақыр, одан кейін шақыра алмасаң күйіп кетеді. Сен түсіп қаласың төмен қарай деген сияқты. Одан кейін тек анау жоғарыдағылар ғана ақша алады, сен ала алмайсың. Вот сондай нәрселер болады. Ал енді сетевой маркетингте не болады? Ол жақта біріншіден заңды болады, екіншіден продукция болады, өнім болады, үшіншіден обучение болады. Нақта обучение болмайды деп бақша пирамидада. Обучение болады, білім болады, қалай жасау керек, не істеу керек, кімге не айту керек деген сияқты да. Одан кейін маркетинг план болады. Жаңа финансовый пирамидада маркетинг план деген нәрсе болмайды. Түсінікті ма? Жаңағы қақта кім еді жаңағы пирамида ма деген кісі? Одан кейін ақша жоқ дейді. Ақша жоқ. Бизнес бастауға ақша жоқ дейді да. Болмаса адам жоқ дейді. Ақша жоқ деген сұраққа жауап берейін. Мысалға, әке-шешем менің мысалға да, қазір ақша сұрасам ақша жоқ дейді да. Бірақ мен айтсам оларға, мама, бір қызды негізі ақша жақсы жаққа да, жаман жаққа да шығады. Негізі бар ғой. Мен мысал келтірейін, өзіме келтірейін. Жақсы жаққа және жаман жаққа да. Мамаға звондасам, мама, маған срочно үйлену керек, бір қызды былай деп. Сондай болып қалды, үйлену керек болып отыр, срочно десем. Ойбай, балам қоя тұр, үйленбей, ақша жоқ қой бізде деп айтады ма, қалай ойлайсыздар? Әрине, ақша тауып, ол тек қана $100 емес, одан да көп ақша тауып үйлендіреді, мысалға да енді. Құдай сақтасын жалпы. Енді бұл енді жақсы жағы ғой енді. Жаман жаққа мысал келтірейін. Мен бір дос баламның машинасын алдым, бір күрек айдап қайтайын, бір магазинге барып қайтайыншы деп. Айдап келе жатып бір крутой Гелендвагеннің артына соғып кеттім. Ой, айтады маған, үнішек, че там? Не қылды мынаны? Маған 2 сағаттың ішінде 300 000 теңге тауып мына жерге қоясың. Болмаса іс анаяққа кетеді, басқаша сөйлесеміз десе. Мен не істеймін, не деймін? Қалай ойлайсыздар? Ақша табыла ма сол кезде? Табылмай ма?
Әрине табылады. Дұрыс қой, келісесіздер ма? Так, ақша табылды, ақша табылды деп ойлаймын. Енді адам жоқ дейді. Ол да сұрақ, негізі возражение дей ма, қалай айтады? Ол да сұрақ. Менде адам жоқ қой, кімге айтам мен? Қалай айтам? Не деймін мен? Мынау андай дейді ғой, мынандай дейді ғой деген сияқты нелер болады, о сұрақтар. Адам жоқ дейді. Мен айтам сол кезде, сіз тойға қанша адам шақырасыз деймін да? Сіз үйленсеңіз, болмаса сіздің балаңыз үйленсе, тойға қанша адам шақырасыз? Тем более біз қазақпыз. Қазақ болғаннан кейін тойға минимум 200 адам шақырамыз. 300 адам, 200 адам да. Енді өлдім жоқ дегенде 200 адам шақырамыз. 200 адамды тойға шақырамыз. Енді сол 200 адамның ішінде сізге, мысалға маған, «Ей, Алихан, бауырым, сен қайдасың, мен сондамын. Кеттік бірге басамыз алға, істейміз, жасаймыз» дейтін 2 адам, болмаса әрі кетсе 10 адам табылмайды деп ойлайсыздар ма? Мысалға 190 адам отказ берсін. Мысалға да 200 адамның 190-ы отказ берсін сізге. Жоқ, керек емес, өзің байып ал, өзің жасай бер. Мынау пирамида лаққа тұр деп отказ берсін. Бірақ 10 адамы табылмайды деп ойлайсыздар ма? Табылады. Табылады. Так. 2 минут уақыт қалды. Сұрақтарыңыз болса қойыңыздар. Сұрақтарыңыз болса... Так. Қандай сұрақтарыңыз бар? Енді ақша табылды деп ойлаймын. Адам табылды деп ойлаймын. Маркетинг түсінікті болды деп ойлаймын. Енді не керек? Әрі қарай осталось 26 секунд дейді. Енді әрі қарай не керек? Әрі қарай тек қана действие керек, әрекет керек. Әрекетке берекет деген. Барлықтарыңызға көп рахмет. Соңына дейін мені шаршамай, жалықпай тыңдағандарыңызға. Бай болыңыздар, қуатты болыңыздар, бар болыңыздар. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын ағайын.